Вечно ноет. Вот. Ауанмен бір жаққа шығу жылдан жылға қиындап бара жатыр. Естіп сыртқа шыққан кезде он понимает, что он может нами манипулировать и жылайды, бақырады, бір андай қызық нелер, звуктар шығарып адамды айналадағы адамдардан қысыласың. Специалистердің барлығының айтуы бойынша, ол балаларды социализировать надо, жаңа эмоциялар керек, көп жерлерге апару керек дейді, но я уже не знаю. Это очень сложно. Жылап бастаған кезде адамдар еще қарайды, прям жаман қарайды, бүйтіп, прям все начинают смотреть. Ну не смотри ты, ну плачет ребенок. Бұрын кішкентай кезінде, ладно, кішкентай капризный деуге жауып жіберуге болушы еді, а қазір уже бойы өсті ғой. И ол сөйлей алмайды, и мам деп жылайды да мысалға. И люди все на это внимание обращают. И сен қып-қызыл болып краснеешь, и не знаешь, куда его засунуть. И в этот момент ты готова ему все отдать в этом мире. И сладкое, и не сладкое. Что нам, родителям особенных детей, делать? Спрятать их дома? Никуда не выводить? Так тоже нельзя. Он так не социализируется, ол даммайды олай. А с другой стороны, осылай көпшілік жерге шығарсаң, қысыласың да, басқа адамдардың комфортын бұзып қоям ба деп қорқасың. Например, на фуникулерға отырдық, бір ер кісі бізбен бірге кірді. Туда мы сами поехали, обратно сол кісімен қайттық. И біздің балалар ему доставляли дискомфорт, я так думаю, енді ол айтқан жоқ, айтпайды да ғой, бірақ вот иногда думаешь, блин, что делать? А с каждым годом как будто бы не легче. Аня қасет. Бошки дымят. Еще чуть ниже. О, вот это классно. Спасибо. Тебе открыть окно? Им надо посоветовать. Моя любовь? Да. Вот она тут. Не переживай, она тебе напомнит.
Squid Game болып отыр. Ой, жесть просто. Акель. Что ты делаешь? Няня. Здрасте. Ой, бай. Merhaba. Какой-то грубый, а все. Красавчик, Валочка, молодец. Жақсы керек дүние. Алам. Умничка, Солося. Умница, Солося. Да до конца, что стоит, давай.